Қайырлы күн, қымбатты әріптестер, ата-аналар, ұстаздар. Бүгін біз сіздермен студенттердің өмірін және жеке бас қауіпсіздігін сақтау біздің басты міндетіміз тақырыбындағы колледж мамандарымен ашық алаң пікірлесу іс-шарамызды бастаймыз. Бүгінгі біздің ашық алаңның тақырыбы, қайталап айтатын болсам, студенттердің өмірін және жеке бас қауіпсіздіктерін сақтау біздің басты міндетіміз. Бұл тақырып бүгінгі таңда өте проблемалық, ауқымды, маңызды тақырыптар. Өйткені қолымызда оқып жатқан барлық студенттердің дін аман, денсаулықтары салауатты, білікті маман болып шығуы біздің негізгі мақсаттарымыз болып келеді. Сол үшін бүгін біз ашық алаңға колледждің мамандарын шақырдық. Бірінші суицид, яғни өз-өзіне қол салу, оның себептері, салдары, сақтандыру шаралары колледж психологы Анар Ақылбекқызы. Келесі бізде құқық бұзушылықтан сақтау, оның себептері, одан қорғау жолдары, құқық бұзушылық комиссиясының төрағасы Искаков Артур Николаевич. Бүгін ашық алаңда студенттердің денсаулықтары, олардың әртүрлі сырқаттан, басқа да жағдаяттардан студенттерді сақтау шаралары, біздің студенттік өзіміздің тікелей емхананың дәрігері Айсұлу Бауыржанқызы шақырылды. Келесі студенттерді кенеттен тосын оқиғалардан сақтау қауіпсіздігі Самат Алпамысұлы, педагог ұйымдастырушы жастар ісі комитетінің төрағасы. Міне, одан кейін бізде ата-анасыз балалардың қауіпсіздігін сақтау, оны жеке соңында біздің әлеуметтік педагог Айнар Самарқанқызы қосымша айтады. Міне, бүгінгі мақсатымыз осы. Енді ойымызды жинақтап, әріптестер сұрақтар бойынша нақты біз пікірлесіп, жаңағы ой бөліссек деген мақсатымыз осы. Енді бірінші бүгінгі ашық алаңның сұрағы суицид, яғни өз-өзіне қол жұмсау, оның себептері және одан біздің студенттерімізді сақтандыру, яғни болдырмау шаралары. Анар Ақылбекқызы, сізге, сіз қандай ой айтар едіңіз? Суицид ішкі жан дүниесін қатты қобалжу салдарынан немесе психология аурулардың салдарынан әсер ету болып табылады. Суицидтің негізгі себептері: бірінші, ата-анасынан қамқорлығынан айырылу немесе ата-анасының ажырасуы, баланың қысымда көп болуы, достарымен қарым-қатынасына ата-ананың қарым-қатынасы және колледж тарапынан қысымдардың көп болу салдарынан мінез-құлықтары пайда болады. Суицидтік мінез-құлық қандай болады деген жағдайда көбіне олардың мінез-құлығы күрт өзгереді, сабақтан қалушылық сезім пайда болады, және де өздерінің заттарын тарату немесе бұрын араласпай кеткен адаммен қайтадан татуласу, іс-әрекеттерді бітірмеген істерін аяғына дейін жеткізу, құрбы-құрдастарына көңіл бөлу немесе олармен қарым-қатынасын жою қауіптері туғызуы мүмкін. Осы арқылы біз суицид жасауға талпынып жүрген немесе ойы бар балаларды осыдан біле аламыз. Мұғалімдерге және ата-аналарға жадынама ретінде балалармен қарым-қатынаста олардың жынысына, жасына ерекше назар аудару керек және балалардың әлеуметтік жағдайына, отбасына назар аударыңыз. Баланың күнделікті көңіл күйіне назар аудару керек. Сабаққа келген кезде оның көңіл күйі қандай, жабырқау ма, көңілді ме, осыған баса назар аудару керек. Жақсы. Енді мынандай сұрақ туындайды: кездейсоқ тосын өмірде болып жататын жағдаяттардан студент өмірін сақтау. Самат апамыз, сіз не дер едіңіз? Өрт, су, жол апаты, кездейсоқ таныстық, тағысын тағы. Сөз бергеніңіз рахмет. Енді тосыннан келген жағдай, мынау енді апат айтып келмейді, өздеріңізді жақсы білесіздер. Сондықтан да мынау тілсіз жаудың кесірінен талай адам тіршіліктен кетіп көз жұмып жатқан өздеріңіздер теледидардан болсын, ғаламторды ашсаңыздар да осындай жағдайлар көп кездеседі. Әсіресе бұл енді қыстың уақытында көп болып жатады. Мынау статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, биылғы жылы осы Шығыс Қазақстанның өзінде 14 адам осы өрттің кесірінен көз жұмған екен. Бұған не себеп? Бұған ең біріншіден жаңағы жер үйде тұратын қарапайым халық, мысалы, ол электр тоғы мен пеш. Ең басты себеп осы екен. Енді бұл өрт, енді су мәселесіне келетін болсақ, жазда мысалы суға түскенде студенттер жаңағы суға ағып кетіп жатады. Бұл қайдан шығады? Бұл дегеніміз жаңағы бұл бала, ол бала.
баланың шала дейді ғой, ол жаңағы ештеңені ар жағын ойлап тұрған жоқ. Мысалы, екі бала бір-бірімен бәстесуі мүмкін. Мен осы судың бір жақ шетінен екінші жақ шетіне малтып өтем. Иә, соған бәстесейік дейді. Мысалы, екеуі бәстесіп, оның аяғы жаңағы қайғылы оқиғаға жеткізуі мүмкін. Сондықтан да баланың құлағына күнде құйудан жалықпаңыздар, себебі бұл тілсіз жау, ол ешкімді аямайды. Енді тағы бір апаттың үлкен бір қазіргі қоғамда белең алып тұрған бір апаттың бір түрі, ол жол көлік жаңағы оқиғалары тіркеліп жатады. Енді біздің қаламыздың өзінде биылғы жыл естіген шығарсыздар, талай-талай боздақтарымыз, жас балаларымыз осы жол апатынан жол ережесін бұзған жол көлік жүргізуші немесе өзінен де кінә болуы мүмкін. Осындай жағдайлардан жаңағы балаларымыз көз жұмып жатыр. Оған не себеп? Мен де қарапайым мысал, өзімде көлік жүргіземін. Көлік жүргізу барысында көп байқаймын. Осы қазіргі жастарымыз, қазіргі балаларымыз құлақтарына құлақ таптарын тағып алады, ол жан-жағына қарамайды. Оның жаңағы арнайы көлік жолақтан өткеннің өзінде, мысалы, кей кезде жағдайлар болып қалады. Мысалы, көлікті жүргізіп келе жатқан адамға күн түсіп тұруы мүмкін алдынан, оны байқамай қалуы мүмкін. Ал менікі дұрыс дейді да жаңағы жан-жағына қарамай, жаңағы өте береді. Немесе жаңағы көлік келе жатқан кезде біреуі тоқтағанмен оны екіншісі көрмей қалып, екіншісі тоқтай алмай қалуы мүмкін. Сонда жаңағы жағдайлар көп болып жатады. Яғни жол ережелерін сақтау керек. Қымбатты ата-аналар, бұл жерде айта кететін, яғни бағдаршамдар. Мен бүгін өзі куәсі болдым, біздің бірінші курс студенттері қызыл жанып тұр, өтіп жатыр. Сонда мен колледжға келгеннен кейін ұстадым, не? Ешкім жоқ болатын дейді. Осыны үйде де түсіндірген. Яғни қызыл лампаны қойып, жасыл жанғанның өзінде де екі жақты қарау керек, толық тоқтап болды ма, жоқ па? Тағы осыған қоса кететін, жаңағы біздің балалар енді көбінесе мысалы сабақтан шаршап шығуы мүмкін деген сияқты, немесе таңертең ұйқылы ояу, жаңағы айналып өтуге ерініп, арнайы жолақтан өтпей, ешқандай белгісі жоқ жерден өте салып жатады. Оны үлкен бір қателік деп ойлаймын. Сондықтан да жол ережесін жаңағы балаға жете түсіндіріп, күнделікті құлағына құя берсек, ол артық болмайды деген ойдамын. Мұқият сақтау керек, жол ережелерін мұқият сақтау керек. Өтіп бара жатқанда да, немесе тұрған жерлерінде жолдың тіпті машина жүретін жолмен қайтып бара жатады. Тротуар деген бар мысалы. Жеке жаяу жүрушілер жүретін. Оны да сақтамай жататын жағдайлар болады. Міне сондықтан қымбатты ата-аналар, осы жағын қатты ескертеміз. Студенттермен жұмыс жасау керек. Қоса кететін жағдай, ол қазіргі таңда қоғамда үлкен бір белең алып тұрған, жақында ғана өздеріңізде куәсі болдыңыздар, Қарағанды қаласында ғой деймін. Жаңағы бейтаныс адамдармен байланысқа түсіп, интернет арқылы. Интернет арқылы. Мынау интернет деген қазір дамып кеткен ғой, өздеріңіздер білесіздер. Сондықтан да баланың кіммен сөйлесіп, кіммен араласып жүргенін, осы интернет арқылы болсын, жаңағы әлеуметтік желілер болсын, кіммен сөйлесіп жүргенін ата-ана міндетті түрде қадағалау керек. Себебі мына ұстаздар енді біз оның жеке жаңағы парақшасына кіріп оны тексере алмаймыз. Ал ата-ана ретінде сіздер толық құқылысыздар. Жаңағы балаларыңыз қандай сайттарға кіріп жүр, кіммен танысып жүр, кіммен сөйлесіп жүр, осыны ата-ана ретінде сіздерден өтініп сұраймыз. Осы балаларыңызды қарап отырсаңыздар. Себебі қазір енді әртүрлі жағдайлар болып жатыр. Жаңағы адам өліміне соқтырып жатады, зорлық, зомбылық, осының барлығы жаңағы танымайтын адам ғой, енді оның барлығы да неше түрлі жағдай болуы мүмкін. Сондықтан да осы әлеуметтік желі, интернет жағын, жалпы телефондарын күнде тексеріп отырсаңыздар. Енді бізде және Айсұлу Бауыржанқызы келіп отыр, денсаулыққа байланысты, жаңағы оның ішінде қандай бағыттар бар, қандай жағдайларда біз студентті жоғалтып алуымыз мүмкін. Осы жағын маман ретінде сіздерге Айсұлу Бауыржанқызы айтып берейік. Родители наших студентов. В данный момент в СВЭКе наблюдается количество пациентов на диспансерном учете. В первую очередь мы выявляем их во время профосмотра. И есть также студенты, которые наблюдаются уже длительно, да, это постарший курс. Мы проводим профосмотр в колледже ежегодно с узкими специалистами, осматриваем их. Если есть жалобы и есть показания, мы берем их на учет, обследуем и обязательно приглашаем следующую явку в поликлинику. Назначаем лекарства, которые они должны ежемесячно получать.
Бывают заболевания врожденные, есть приобретенные. Врожденные заболевания, к сожалению, они пожизненные, и поэтому есть факторы, которые мы можем модифицировать, да? То есть мы говорим о том, что со стороны родителей и студентов мы всегда проводим беседы, онлайн-семинары совместно со Симгуль Турубековной. На этих семинарах мы говорим о том, что каждый студент должен быть ответственен за свое здоровье. Проводятся навыки самоменеджмента, самоконтроля. Да? Когда мы проводим беседы, и в первую очередь мы говорим о том, что наши диспансерные пациенты должны получать лекарства, получать лечение в стационаре, получать реабилитационное лечение, потому что среди этих студентов есть дети, которые имеют инвалидность. Они проводятся ежегодный осмотр, получают санаторно-курортное лечение, необходимую реабилитацию. Да? Вот сейчас мы по возможности отправляем в санаторий Алатау, да, у детей с бронхолегочными заболеваниями, да, с бронхиальной астмой. А другие пациенты получают реабилитацию в условиях города, например, в больнице, городской больнице номер 2, да, вот, который студенты у нас находятся на диспансерном учете. Самое главное, вот, да, как для родителей хотелось бы сказать, чтобы они вовремя приходили на осмотр, да, если мы их вызываем. А желательно они должны уже, мы говорим, что 2 раза или 4 раза в год они осматриваются врачом общей практики, да, то есть и узким специалистом. При необходимости получают необходимые лекарства. Есть пациенты, которые должны ежемесячно приходить и получать лекарства. Мы говорим о пациентах, которые с сахарным диабетом, да? То есть очень серьезные заболевания, должны постоянно получать курсы стационарного лечения. То есть у нас также работает дневной стационар, и можно получать уколы при поликлинике, да? То есть, у нас всегда со Симгуль Турубековной ведется работа, вот, чтобы студенты не пропускали занятия, они могут получать уколы и в колледже, да? То есть все оборудовано, есть все необходимое, да, если чтобы они не пропускали лишний раз. Следующая тема, да, вот, о которой мы говорили, модифицированные факторы, это факторы здорового образа жизни. Когда мы проводим беседы и просим соблюдать, да, здоровый образ жизни, мы говорим не только о питании, да, вот, мы говорим о режиме труда и отдыха. То есть, когда приходит ко мне студент с жалобами, да, вот, на головные боли, я всегда уточняю, во сколько он встает, да, завтракает ли он, во сколько ложится, постоянно ли находится в контакте с телефоном, да, то есть это все учитывается. Эти факторы вы можете как родители контролировать. Также, что вы можете контролировать, это привычки, да, детей. Сейчас идет большая пропаганда в социальных сетях, идет культ похудения. То есть, куда вы ни зайдете, везде, вот в Инстаграме, очень широко рекламируются методы похудения. И как родители хотелось бы, чтобы вы обратили внимание, где именно, на каких сайтах сидят, да, ваши дети, чаще это девочки, да. То есть, во-первых, эти препараты, да, вот, они дорогостоящие. То есть в любом случае, когда к вам обратится дочка, да, и скажет, что она хочет похудеть, она будет брать какие-то препараты. Или хочет пойти на какую-то процедуру, да, например, наращивание ресниц, блефаропластика, перманентный макияж. Да? Это все, во-первых, не только деньги. Мы проводили беседы, да, о том, какие заболевания могут быть передаваться. Да? Это вирусный гепатит, это ВИЧ-инфекции, да? Различные заболевания, которые могут заноситься при проведении этих манипуляций. Потому что сертификаты данных специалистов, они могут быть недействительны. То есть вы не знаете, кому попадет ваш ребенок, да? Кто будет делать ей эту манипуляцию. И вот поэтому постоянно проводим семинары, да? Какие заболевания могут передаваться. С вашей стороны хотелось бы, чтобы дети, они на самом деле, наши студенты, все очень хорошо выглядят. У них естественная красота. Вот эти вот лишние, во-первых, вредящие здоровью, но также и это дорогостоящие, да, вот эти процедуры, чтобы вы не одобряли. Потому что все это идет с вашей поддержки. То есть вы не против, чтобы они сделали тату, вы не против, чтобы она нарастила ресницы, так она будет. Они и так все очень красивые и молодые. То есть мы всегда говорим о здоровом образе жизни, что вот это им не нужно в таком молодом возрасте. Поэтому также большая тема, да, у нас это планирование семьи, да, вот ранней беременности, да, профилактика, да, ранней беременности. К сожалению, количество юных первородящих сейчас растет, да. Когда мы говорим о ЮПР, да, юные первородящие, это девочки в возрасте до 18 лет. И хотелось бы сказать, что чаще это не запланированная беременность. У нас проводились онлайн-семинары с нашим гинекологом
При поликлинике у нас работает 2 гинеколога и 4 акушера. Есть кабинет по планированию семьи, и мы всегда говорим, что студенты в любой момент могут обратиться к нам, да, за консультацией, да, по каким-то вопросам, да. И мы говорим не только о ранней беременности, и также часто у девочек встречаются проблемы с нарушением менструации, да, то есть и когда это на ранней стадии выявляется, это все можно изучить, потому что в дальнейшем они все будут родителями, чтобы не росло число бесплодных матерей, да, то есть это все закладывается с детства. И по поводу, да, вот профилактики ранней беременности, хотелось бы, да, вот когда у нас была беседа с гинекологом, она говорила, что женский организм до 18 лет еще не сформирован для вынашивания беременности. Поэтому с вашей стороны хотелось бы, чтобы вы были внимательны, да, и наблюдали не только за дочками, да, и за сыновьями, да, вот с кем они общаются, какое общение, что они обязательно должны ночевать дома, да, вот эти все беседы закладываются уже дома, да, то есть планирование семьи начинается с самой семьи, от поведения вас, как обращаете ли вы на внимание, разрешаете ли по ночам выходить, разрешаете ли пить спиртные напитки, да, это все влияет на то, что в дальнейшем девочки, к сожалению, могут незапланированно, да, забеременеть. Вот. И наша вот актуальная тема, да, сейчас, которую вот мы постоянно проводим беседы со Асемгуль Турбековной, это профилактика коронавирусной инфекции, да. К сожалению, идет, да, рост заболевших коронавирусной инфекцией. И у нас при поликлинике мы всегда говорим, что первые симптомы появления, да, это слабость, температура, кашель, насморк. Обязательно обращайтесь в фильтр или вызывайте врача на дом. Берется ПЦР, обследуются пациенты, назначается лечение, необходимое обследование, рентген, КТ легких, да, и они всегда могут обратиться через Асемгуль Турбековну или менеджеров по поводу состояния своего здоровья. И мы говорим о том, что проводится профилактика, да? Самое главное – это соблюдение мер профилактики. Не находиться в общественных местах, где идет большое скопление людей, да? Стараться лишний раз за границу не выезжать, да? То есть при необходимости. При этом всегда должна быть у студентов в наличии несколько масок, да? То есть сейчас, если немного он вспотеет, чтобы у него не было, что у него нет с собой маски, она должна быть не одна, их должно быть несколько. Как родители хотели бы, чтобы вы их обеспечили, чтобы у каждого был с собой антисептик, так как им приходится ездить на общественном транспорте, на автобусе, и там они постоянно контактируют. Поэтому, чтобы защитить себя, они должны вовремя обработать свои руки, не трогать лицо. При появлении первых симптомов сразу же обратиться к нам, не заниматься дома самолечением, чтобы не было ухудшения состояния. У них всегда есть контактные наши номера, когда они могут обратиться, получить все необходимое лечение. То есть пациентам, у которых подтверждается коронавирусная инфекция, уже все знают, что выписывается бесплатное лекарство, да? Проводится наблюдение. Также наблюдаем мы за контактными, да, вот, которые оказались в близком контакте с пациентами с КВИ. Берется ПЦР, все это бесплатно. Поэтому, чтобы самое главное, чтобы пациенты вовремя обращались. И сейчас вы слышали о том, что идет вакцинация, да, российская вакцина «Спутник Ви». Все желающие старше 18 могут привиться, да? Ну, то есть, если нет противопоказаний определенных. Вот, но это только добровольно, только старше 18. Жақсы, үлкен рахмет. Кәсіби тұрғыда ата-аналарға мен ойлаймын жақсы бір ақыл кеңес болды деп ойлаймын. Артур Николаевич қазір жақсылап түсіндіреді. Бұл кісі осы көп жылдан бері құқық бұзушылықтың алдын алу комиссиясының төрағасы. Қандай құқық бұзушылықтың түрлері бар және олардан қалай сақтау керек? Артур Николаевич, сізге сөз. Рахмет. Ну, прежде всего, что касается меры профилактической деятельности, да, это меры общей профилактики и меры специальной профилактики. Что касается видов правонарушений, ну, все мы знаем, что это их огромное множество. Студенты, большинство несовершеннолетние у нас учатся, сталкиваются с разнообразными причинами, с ситуациями, когда они по своему неосторожности или из хулиганских побуждений могут нарушить закон. Могут нарушить закон внутри колледжа и за его пределами. Прежде всего, здесь нужно обратить на поведение, прежде всего. Да? Психологи выделяют следующие типы поведения, где уже можно определить, что студент склонен к правонарушениям.
Мы обращаемся, конечно, к уважаемым родителям. Прежде всего, правонарушение начинается тогда, когда студент начинает пропускать занятия. И из-за этого выходят все данные правонарушения. Прежде всего, здесь асоциальное поведение родителей, вот мы об этом уже говорили, это недостаточное внимание и любовь со стороны родителей тоже приводит к правонарушениям. Ребенок, студент, мы ребенку говорим, давайте определимся с вами, да, давно уже. Ребенок это лицо, не достигшее 18 лет. То есть для нас они дети, большинство наших студентов. Прежде всего, что приводит к правонарушениям? Это недостаточная любовь со стороны родителей. Ребенок, совершая правонарушение из хулиганских побуждений или с любых других, он привлекает к себе внимание, может быть даже родителей. Это тоже учитывается. Гиперопека. Про это мы говорили в самом начале нашего мероприятия, говорили. Гиперопека это очень психологически, это очень неверное явление. Неверное, однозначно. Она приводит тоже, имеет последствия в виде правонарушений. Любых правонарушений могут быть разнообразные. Например, это как пропуски занятий или же экстремизм, вымогательство и разнообразные другие правонарушения, связанные с безопасностью государства, с нарушением общественного порядка прежде всего. Чрезмерная требовательность, авторитарность родителей. Опять-таки тоже приводит к правонарушениям. Ребенок устает от строгих правил и пытается в колледже проявить себя. Вот у нас с начала учебного года у нас были правонарушения, связанные с тем, что студенты могут вести себя, совершать мелкие правонарушения, да? Могут нарушить, например, что-то ломать там и так далее и тому подобное. Они могут быть склонны к этому. Опять-таки здесь, и, естественно, уважаемые родители, чрезмерное удовлетворение потребностей ребенка тоже приводит к правонарушениям. Вот мы вначале тоже отметили, да? Нельзя потакать любым капризам ребенка. Студента, да, вот он студент, но он в то же время по квалификации нашей, да, он остается ребенком. Опять-таки, здесь этого делать нельзя. Он будет, какая-нибудь гражданская работа у нас проводится в соответствии с нашим планом, она очень разнообразная. Это прежде всего беседы проводятся, тематические классные часы, то есть весь колледж, да, все группы, они охвачены данной работой. Сотрудничество с инспектором ПДН. Вот даже в условиях карантина, через Zoom, да, мы приглашаем нашего инспектора, и он проводит работу данную со всеми курсами. Это несовершеннолетние студенты 1-2 курс в основном, и 3-4 у нас лица уже старше 18 лет. Они уже сами за себя отвечают, да. Все вы знаете, что у нас есть Уголовный кодекс, кодекс об административных правонарушениях. Все у нас доступ есть к каждой информации. Сейчас, думаю, век технологий, каждый сам себе может быть адвокатом. Ничего сложного нету, все кодексы есть, конституция у нас есть, все. Человек сам защищать свои права, но не нарушать их, как у нас частенько бывает, вот, что студенты могут вести себя неправомерно, прежде всего. И правовой всеобщий. Опять-таки, это тоже касается всех групп. Все у нас охвачены данным процессом. Опять-таки, предмет ведется во всех группах с 1 по 4 курс, как и тематические классные часы. И в целом студенты охвачены данным явлением, то что правонарушения, да, начиная, как я вначале отметил, они начинаются с нашей стороны, со стороны колледжа педагог у нас охвачен. Все, да. С пропусков. Остается что? Родительский контроль. Родительский контроль. Опять-таки, когда студент пропускает, если он болеет, это понятно, да? Колледж, мы не можем вот так за ним контролировать каждого, да, и так далее. Здесь со стороны родителей уже должна быть четкий контроль. Как вот говорили, да, коллеги уважаемые, да? В социальных сетях, пожалуйста, тоже сайты, опять-таки, есть сайты экстремистские, вот, распространение религиозной литературы, иных материалов. Все вы знаете, что это уголовный кодекс, кодекс об административных правонарушениях. У нас дети вот сейчас вот находятся 2-3 курс, учатся 4 курс дистанционно. Они целыми сутками, да, вот занимаются и в Zoom, и имеют доступ к интернету, вот ко всем сайтам абсолютно. Иногда и даже регулярно нужно следить. Как вот говорил коллега Саматал Памызович, преподаватели не имеют права вмешиваться никуда. Ни в социальную сеть мы ничего не сможем. А вот родители, у вас есть четкое право ваше. Ребенка, будь он будет до 18 лет, пусть он будет после 18 лет, он наш студент, он обязан подчиняться правилам внутреннего распорядка колледжа, но и должен соблюдать все наши кодексы, чтобы быть законопослушным гражданином прежде всего. Вот самое главное меры профилактики. Пожалуйста, вот распространенные, может быть, да, из хулиганских побуждений студенты могут совершить акт вот такой настоящего терроризма. Звонить, да, заведомо ложным.
15 миллион или До 5 лет лишения свободы. Напоминаю, уважаемые родители, уголовная ответственность за данный вид преступления наступает с 16 лет. Да. Вот студенты первого курса, например, да, второго, третьего, ну, конечно, это мы говорим, чтобы не было. Вот профилактика, она и само слово говорит, да, мы говорим профилактика заболеваний, да, профилактика суицида мы говорили. И это тоже профилактика правонарушений. Что касается правонарушений, здесь человек сам отдает себе уже отдает себе отчет, да. Перейдет он на красный свет, светофор. Это уже правонарушение. Что-нибудь нарушит он в колледже, разобьет цветок, сломает дверь. Это уже правонарушение. В любом случае, с этим, конечно, колледж ведет полноценную работу. И со стороны родителей тоже должна быть, естественно, мы не можем полностью проконтролировать, да, и со стороны родителей мы всегда работаем тоже в тесном контакте с родителями, в тесном контакте с инспекторами по делам несовершеннолетними. Мы устраиваем собрания, через Zoom сейчас проводят, да. Ну и в помощь, конечно, последнее, что хотел сказать, уважаемые родители, есть программа 14 шагов. Это простые, мудрые советы, которые могут помочь не допускать правонарушения, а если было правонарушение, то нужно разобраться в ситуации прежде всего, да. Нужно не перекладывать сразу ответственность на ребенка, да. Нужно полностью разбираться, да, кто прав, кто виноват, да, каковы были последствия. Вот, может быть, чрезмерный контроль родителей, да, толкает студента на правонарушение. А может быть, наоборот, студент, сейчас все вы знаем, родители работают сутками, студент остается сам без присмотра. Вот и из-за этого он совершает данные правонарушения, как вот мы говорили, да, у нас есть, например, чтобы ребенок себя вел, прежде всего, да, ну, не допускал, например, да, там, пожар, да, на воде, чтобы себя вел правильно. Так и здесь, говоря о законе, да, вот 14 шагов, которые позволяют, уважаемые родители, очень глубоко рассматривать, да, рассматривать все процессы, которые происходят. Во-первых, ребенок, студент, он растет. На первом курсе, может быть, он по-другому себя вести, да, он может выполнять все наши требования. На втором курсе, видя же, что уже можно, что-то могут здесь не проследить, он уже может что-то заниматься правонарушением. Вот, что происходит с ребенком, нужно знать, да? Каковы у него интересы? Опять-таки, здесь ваш полный контроль, да? Ну, здесь золотая середина нужна, да? Как мы говорили, это будет полный контроль, это гиперопека. Вот, например, на своем личном опыте убеждаюсь, что первый курс, родители, вот мы начинали учебный год в сентябре, к сожалению, в режиме онлайн, родители, вот у них вот стопроцентная гиперопека, ну чересчур, как будто они не первокурсники, а как будто пошли в... Детский сад. Вот, правильно. Я родителям, уважаемым, говорю через WhatsApp и всегда, и в Zoom, но вот прям, им же 16 лет, да? Ну прям вот, не надо вот прям вот так за ручку держать. Да. Вот. Некоторые есть у нас родители, до колледжа ведет ребенок. Да, да. Ну и, естественно, не манипулировать, да, не позволять манипулировать. Студент, приходя домой, вот сломав, например, горшок цветов у нас, да, в колледже, он, приходя домой, родителям говорит абсолютно другую вещь, видите? Вот мы с этим сталкиваемся же, да? Он манипулирует, да, родителями. Родители верят, к сожалению, конечно, ну... В первую очередь своим детям. Да, конечно, потому что, несмотря на наш профессионализм весь, да, который мы вот ведем широкий спектр работ, опять-таки, ну, здесь вот случается, да? Ну и, естественно, исправлять ошибки за ребенка нельзя. Если ребенок совершил правонарушение, Он сам должен. да, он сам должен отвечать. Далее, что можно отметить здесь? Ну, взаимоотношения важны очень, да, психологический климат семьи, как я вначале говорил, он очень сильно влияет. Ребенок может или нарушать закон, или, видя, родители всегда пример же для ребенка, да. Вот родители, естественно, большинство не нарушаем закон, мы все с вами. Значит, и наши дети также, студенты, и все не должны нарушать закон, не должны вступать ни в какой конфликт. Вот мы говорим, нулевая терпимость ко всему должна быть. Да. К любому проявлению какого-то нарушения закона. Начиная от горшка цветочного, элементарно, и на улице заканчивая красным светом, естественно, мусором, который может тоже, это тоже мелкое хулиганство считается, когда дети берут и выбрасывают мусор и так далее и тому подобное. Далее, конечно, нельзя пускать процесс на самотек, нужно контролировать. И с первого, заканчивая 4 курсом, пока студент не получил диплом, контроль, уважаемые родители, с вашей стороны, ну и с нашей стороны он не утихает. Да. Как на 1 так и на 4 курсе. Ну и помогайте, конечно, нужно изменить жизнь к лучшему. Если даже было правонарушение, опять-таки,
мы полностью разберемся и полностью вынесем решение, и дальше будем исправлять ситуации, чтобы такого не было. Самое главное, профилактика правонарушения, это то, что можно избежать правонарушений. Данными мероприятиями, данной пропагандой, да, нулевой терпимости можно просто избежать любого правонарушения. Всеми студентами. От 1 до 4 курса. Жақсы, мен де қосыламын. Міне бағанадан қымбатты ата-аналар, біздің колледж мамандары өте маңызды, мәнді сұрақтарға байланысты ой түйіндеп сіздерге жеткізді деп ойлаймын. Қай саланы алсақ та және мамандар жаңағы айтуындай айтты, енді түсіндіруіндей түсіндірді. Қалғаны енді сіздер мен студенттердің қолында. Ең бастысы біздің балаларымыз, студенттеріміз білмегендіктен қандай да бір келеңсіз оқиғаға тап болмау керек. Білмегендіктен. Мен өзімді осы жағынан қатты қорқамын. Егер біліп, ойлап істесе, яғни егер тыңдамаса, оқығысы келмесе, онда өз обалы өзіне дейсің. Ал білмей қалса, сіздер жақтан, біздер жақтан айтпай қалсақ, онда жаңағы біз кінәлі боламыз. Сондықтан да қымбатты ата-аналар, қандай жағдайда да, қандай іс-әрекетте де балалар 7 рет өлшеп, 1 рет кесу керек. Яғни барлық жағдайда сіздермен ақылдасу керексіздер, тыңдау керексіздер. Бірінші көмекті сіздер бересіздер. Олар балалар неден қорқады, бірдеме білдірсе, ұрсат деп ойлайды. Арқасынан сипамайсыз, ұрсасыз. Бірақ қол үшін беретін қандай жағдайда да ол сіздер. Баланы қандай жағдайға, қандай тығырыққа тіресе де сіздер алып шығатын ол ата-анасы. Міне сондықтан да балаларды күнделікті өмірде болып жатқан қандай жағдай болмасын, қандай проблема болмасын айтуын жаңағы айтап, егер олар және әріптестер жақсы айтты ғой, қатты бақыланатын балалар қорқақтайды деп. Яғни сіздер 50% ұстану керексіздер. Баланы айта алатындай қылып жаңағы, сіздерге сенетіндей жаңағы, осы жағынан. Ол жаңағы еркелету емес, арқасынан қағу емес. Бұл жерде менің айтайын деген қазіргі осы соңғы 10-15 жылда мен ылғи айтам. Бірінші баланы емес, ата-ананы тәрбиелеу керек деп. Өйткені қазір жаңа заманның ата-аналары келді де. Өздері гиперопекадан шыққан жас ата-аналар. Бала правонарушение, құқық бұзушылық жасады. Біз колледжге шақырдық. Қазіргі ата-ана бірден бала жаққа шығады. Ол бала сосын кейін жаңағы кешірім сұрау да білмейді. Бірінші жақын адамы қорғады, құптады, яғни бала оны дұрыс деп санайды. Міне осы жағын мен қатты, осы жаңағы біздің жобаны пайдаланып отырып айтқым келеді. Бірінші кезекте сіздер болған жағдайды алдын ала неден болды біліп, зерттеп, талдап, одан кейін ғана бала жаққа шығуға болады. Ал келген бетте менің үзілді кесілді, менің балам дұрыс болды деп отырады қазір ата-аналар. Ал 20 жыл бұрын, 30 жыл бұрын ата-аналар олай істемейтін. Неге мені шақырды балам? Мынауың ұят болды. Не бүлінді? Мені ұятқа қалдырдың деп осыдан бастайтын. Сол кезде бала басын салбыратып, төмен өзінің кінәсін мойындап тұратын. Қазіргі балалар біз шақырған кезде бүлдірген нәрсеге, олар олимпиададан жеңіп келгендей бұлай гордысына жаңағы ашық тұрады балалар, еркін. Ол да жаңағы қателігін мойындамай жатқаны. Бүгінгі таңда жаңағы ата-аналар осы жағына аса мән берсе, кешірім сұрай білсе, рахмет айта білсе, жаңа құрмет көрсете білсе үлкенге. Көпке топырақ шашуға болмайды, тамаша балалар бар. Бірақ әрбір группада, әрбір топта 5-6 бар. Оны күнделікті мен өзім көріп жүрмін. Содан кейін қалған балалар сол балаларға еліктегісі кеп тұрады. Өйткені 14, 15, 16, 17 жас ол еліктегіш жаңағы өздерінің жастық кезеңдері. Сондықтан да біздің колледждің, мен ойлаймын, және әріптестердің де бәрін қорытындылай келе дұрыс жолдамыз. Яғни біз бүгінгі студентті ертеңгі бәсекеге қабілетті маман етіп тәрбиелеу. Мәдениеті жоғары, интеллектуалдық деңгейі жоғары, рухани бай, мықты студентті дайындау. Мақсат бізде осы. Осыған орай біз күнделікті жоспарымызды, күнделікті тірлігімізді, күнделікті ісімізді тура осы бағыттарға
кіргеннен шыққанға дейін әрекеттерді жасаймыз. Кез келген біздің әрекетіміз ол үлкен өмірге дайындық. Осыны сіздер дұрыс қабылдап, жаңағы дұрыс түсіндіріп, жаңағы балаларды дер кезінде тоқтатып отыруға көмек жасасаңыздар, құба-құп болар еді деймін. Сондықтан бүгінгі ашық алаңымыз өз мәресіне жетті. Құнды ойлар айтылды деп ойлаймын. Бүгін осы біздің пікірлесуге келген әріптестер, сіздер барлықтарыңызға алғысымды білдіремін. Әсіресе міне емханадан барлық жұмысын тастап келген мықты дәрігер Айсұлу Бауыржанқызына үлкен алғысымды айтамын. Студенттеріміз ауырмасын. Осындай бір жағдайлардан студенттеріміздің өмірі қиылып кетпесін. Яғни жәнегі айтылған дүниенің бәрінен кез келген уақытта сақтандырмасақ, біз студенттен айырылып қалуымыз әбден мүмкін. Сондықтан суицидтен, келеңсіз оқиғадан, денсаулығынан, құқық бұзушылықтың бәрінен біз сақтау керекпіз, біз міндеттіміз. Сондықтан қымбатты ата-аналар, сіздер ол жолда біздің тұрақты досымыз, сырласымыз, әріптесіміз боласыздар. Бұдан кейін сіздермен топ жетекшілері ата-аналар жиналысын өткізеді, тағы да түсіндіреді. Сіздердің басты міндеттеріңіз балаға, студентке жете түсіндіру. Әріптестер, көп рахмет, сіздерге де денсаулық тілеймін. Келесі жүздескенше барлық студенттерімізден аман, мықты маман болып шықсын. Тілек осы.